Коронавирус деген не? Коронавирустар – бұл жануарлар мен адамдарда ауру туғызатын вирустардың үлкен тобы. 2019 коронавирус ауруы – бұл жақында байқалған жаңа коронавирустың жұқпалы ауру түрі. Ол ең алғашқы рет 2019 Қытай елінің Ухан қаласында байқалды. Бұл ауру түрінің қазірге дейін емі жоқ, адам өміріне өте қауіпті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осылай мәлімет берді. Демек, коронавирус бұрыннан бар. Қазіргі коронавирус 2019 коронавирустың жаңа түрі болып саналады. Құрметті көрермендер, коронавирустық мәліметтер және одан сақтану жолдарын үгіттеу мақсатында бұл бейнематериалды туыс туғандарыңызға, жақындарыңызға таратыңыз. Каналға жазылып, қоңырау белгісін бассаңыз, әлемдегі ең жаңа коронавирустық ақпараттардан хабардар бола аласыз. Денсаулық – зор байлық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.